Сарыарқа торпеда және биылғы маусымдағы бірінші кездесу екеуара тұрақты чемпионаттағы және алғашқы минуттан негізінен айдын иелері өте жылдам әрі жүйелі шабуылдар ұйымдастырды. Иван Гавриленко бүгінгі кездесуде алғашқы голдың авторы атанған болатын. Олег Гофман, Антон Злобин нәтижелі пас берді де жақсы позицияға шығарды. Өте жойқын соққы жасалды. Міне қайталап көрейік. Қақпашы шайба бағытын бағамдағанымен жылдамдықтан талмады қайтаруға. Бұдан кейін жалпы бірінші кезең сөзсіз Сарыарқаның басымдылығымен өтті. Шайбаға иелігету қақпаға соққы жасау жағынан өте үлкен басымдылыққа ие болған еді. Қазір енді ойын соңындағы статистикада барлығын сараптап өтеміз. Осындай эпизодтар, ойыншылар өзара қақтығысып қалған, жалпы сондай бір дөрекілік танытқан сәттер болған жоқ. Өте әдемі ойын өрнегін көрсете білді екі команда ойыншылары. Бұл енді Саян Даниярдың соққан голы, Дмитрий Исмагилов және Константин Двуреченский қақпаны айналып келіп, Саян Даниярға әдемі пас шығарған еді. Өз кезегінде команда капитаны мүмкіндікті мүлт жібермей есепті еселеді 2-0. Осыдан кейін бұл енді бірінші кезеңдегі соғылған голдар. Бұдан кейін де жақсы мүмкіндіктер болған. Иә, бұл жерде 89 нөмірді қайталап көрейік. Міне қақпашы қауіпбетін қайтарғанымен қақпа орнынан қозғалды. Расулов жасаған соққы саналған жоқ. Төрешілер бейне бақылауға жүгінді, бірнеше рет қайталап көрді. Расымен де бірінші қақпа қозғалып кеткен екен. Содан кейін барып гол соғылған. Бас төреші Константин Чубенко осылайша бұл эпизодта голды санаған жоқ. Бұдан кейін де екінші кезең негізінен торпеда ойыншыларының екі соққы жасаған. Екінші кезеңде торпедо ойыншылары сол екі соққының бірі голға айналды. Мінекі Эрик Алдабергенов командаласы Дзидаевқа жақсы пас шығарып берді. Өз кезегінде Александр Дзидаев осылайша бір гол соққан болатын. Өте жылдам әрі жүйелі шабуыл. Сарыарқа ойыншылары шабуылдап жүріп қорғаныс тоңып кеткен сәт. Бұдан кейін де Дзидаевтың соққан голы, яғни бұл жерде таяғымен емес, аяғымен соққан екен. Төрешілер бейне бақылауға жүгінбей-ақ бірден шешім шығарды. Үшінші кезеңді де негізінен өскемендік команда өте жақсы бастады. Жүйелі шабуылдар ұйымдастырды. Жақсы мүмкіндіктер болды. Негізінен таразы басын теңестіретін, яғни 5-3 форматында, 5-4 форматында ойнады. Алайда артық құрамда өз мүмкіндіктерін толыққанды жүзеге асыра алмады. Үшінші кезеңнің жалпы алғашқы минутынан өте жүйелі шабуылдар, алма кезек шабуылдар ұйымдастырды екі команда ойыншылары. Әлбетте торпеда таразы басын теңестіру үшін барын салды. Бірақ Денис Федоровтың кем құрамда соққан мына голы бүгінгі кездесудің соңғы минуттарында соғылған еді. Қақпашы шайбаның бағытын бағамдап үлгермеген екен. Өте жойқын соққы жасалды. Барлығын Денис Федоров өзі жасады. Бұдан кейін Пархоменко және Яковлевтің ұйымдастырған шабуылы және есеп 4-1. Захар Пархоменко командаласына көк жолаққа енді барып өте әдемі артқа қарай тастай салды. Өз кезегінде Андрей Яковлев бүгінгі кездесуге нүкте қойды. Қорытынды есеп 4-1. Сөзсіз торпедо сапындағы үздік ойыншылардың бірі қақпашы десек қателеспейміз. Сарыарқа тарапынан қарша ораған қаншама соққыларға тосқауыл бола білді. Енді статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпа жасаған соққылар 46-да 13, шайбаға талас 35-те 22 және бір рет кем құрамда гол соғылған, айып уақыты 10-10.